ең қиын кезеңдер басталды. Ұлтстазы Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығына арналған халықаралық велошеру жалғасып жатыр. Жоба авторы Ернат Мейілсұлы бүгінге дейін 3400 шақырымды артқа тастап, Түркияның Трабзон қаласына жетті. 4 сағаттың ішінде 80 шақырым жолды бағындырдым. Жалпы Қара теңіздің бойымен ғана 540 шақырымды жүрмекпін дейді Ернат. Енді бүгін ең ұзақ қашықтықты еңсермек, яғни екі дөңгелекті серігімен 177 шақырымды жатқан Урду қаласына барады. Ате кетек, Ернат бұл сапарын 5 қыркүйекте бастаған болатын. Содан бері Қазақстандағы 4 облысқа, яғни Қостанай, Ақтөбе, Атырау және Маңғыстауға аялдады. Одан кейін Грузияның Таулы Қыратты аумақтарын жүріп өтті. Тоқтаған жерлерінде ұлт ұстазының еңбегін насихаттап жүр. Жоспар бойынша ол дәл осылай 55 күнде 5555 шақырымды еңсереді. Яғни велосапар 30 қазан күні İstanbul қаласына мәресіне жетуі керек.